Баршаңызға сәлем. Бүгін менің инстаграмда хит болған ең әдемі, ең оңай жасалатын презентацияны көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Әдеттегідей ең бірінші қадам ол бізде бос слайдты құрып алу. Ол создать слайд деген мәзірде көрсетілген. Ары қарай сол ақ фонға мышканың оң жағын басқан кезде формат фона деген шығады. Формат фонаға өткен кезде міндет түрде сплошная заливка деп тұру қажет. Сол фонның түсі ретінде қара түсті таңдап аламыз. Қажетті суреттерді қарапайым ғаламтордан болсын, Pinterest-тан болсын, кез келген жерден алып, вставить арқылы презентацияңызға қоясыз. Одан кейін таңдалған суреттердің ары қашықтықтары, өлшемдері бірдей болуына назар аударыңыздар. Яғни олар ұзындықтары бойынша да, ендері бойынша да бірдей болуы қажет. Ал егер ары қашықтықтары әртүрлі болатын болса, ол үшін барлық фотоны выделять етіп аламыз да, формат мәзірі ашылады. Формат мәзірі ашылған кезде выровнять деген бар, выровнять по горизонтали, яғни сол кнопканы басқан кезде автоматты түрде PowerPoint сіздің суреттеріңізді бірдей қашықтықта етіп орналастырып береді. Бұл презентация бізде слайдер стилінде болғандықтан, әрі фотогалереядағы суреттердің орналасу эффектісіне қарай овал, яғни сопақша деп аталатын фигураны қойып аламыз. Бұл фигураны біз осы слайдтың дәл ортасына орналастырамыз. Кейін осы фигураны таңдап, оның контурын алып тастаймыз да, заливка фигуры ретінде, яғни сол фигураның түсі ретінде қара түсті таңдаймыз. Өйткені біздегі ол артқы фон қара түс болғаннан кейін сопақшаның бар екендігі көрінбеуі қажет. Бізге осы сопақша фигурасының дәл астыңғы бөлікте тұрғаны қажет. Ол үшін Ctrl және Shift деп аталатын екі клавишті бірдей басып тұрасыз да, мышкамен дәл жаңағы фигураны таңдап төменге қарай жылжытасыз. Содан кейін бар мышканы жібересіз де, ең соңында жаңағы екі клавишті жібересіз. Сол кезде бізде жаңағы фигура түп-түзу төменге қарай ауысатын болады. Бұл презентацияда жарық ортада тұрған суретке түсіп, қалған екі суреті қараңғы болатынды эффекті беру үшін, яғни сол қараңғылықты беру үшін фигурадағы тік төртбұрышты алып сол суреттің үстіне сызамыз. Ондағы сол фигураның контурын алып тастаймыз да, оның түсін қара түске бояймыз. Кейін мышканың оң жағын басып формат фигураға өтеміз. Ол жерде заливканың прозрачности бізде 35% болуы қажет. Бұл фигураны жанында тұрған екінші суретке де қоюымыз қажет. Ол үшін дәл жаңағы айтқандай Ctrl мен Shift-ті бірдей басып тұрып, мышканы оң жаққа қарай жылжытамыз. Кейін осы слайдтың тақырыбын жазу үшін фигура мәзіріндегі ең бірінші болып орналасқан мәтіндік объектіні таңдау арқылы кез келген мәтінді жазып аламыз. Сіздерге бір нәрсені айта кетейін, егер де мәтінді жазып алғаннан кейін бірден шрифтке қарай жүгіретін болсаңыздар, көріп тұрғандарыңызда ол шрифт барлық текстке қолданылмайды. Ол үшін, яғни текстке, оның өлшемінде, оның шрифтіде бірден қолданылу үшін ең шетінде тұрған бірнеше ақ точкалар тұр. Сол ақ нүктелердің біреуіне басып барып, кез келген шрифт таңдаған кезде ол шрифт болсын, ол өлшем болсын, сол жаңағы мәтінге қолданылатын болады. Бұл шрифттердің атауларын экраннан қарап алсаңыздар болады, мен оларды сіздерден мүлдем жасырмаймын. Бұл шрифттер қарапайым ғаламторда бар, мен оларды тегін жүктеп алған болатынмын, сондықтан бұл мүмкіндік сіздерде де бар. Жаңағы жазылған мәтініміздің түсін ақ түске өзгертеміз де, оның көлеңкесін міндетті түрде береміз, ары қарай оны дәл ортасына орналастырамыз. Презентациямыздың ең қызықты бөлігіне де келіп жеттік, ол бізде айналып тұратын мәтіндер. Бұл мәтіндердің стилі, яғни оның шрифті, алдыңғы жазылған тақырыптың шрифтімен бірдей болғаннан кейін, дәл жаңағы тақырыпты жайғана копировать етіп қоя саламыз. Бұл бізде қосымша мәтін, яғни ең басты тақырып ол бізде қазақтың ұлттық тағамдары. Оның өлшемі сәйкесінше үлкенірек болады да, ал астыңғы бөлікте жазылып жатқан мәтін ол қосымша болғаннан кейін оның өлшемі сәл кішірек болады. Осы жазылған мәтіннің шеңбер бойынша жазылуын қарастыру үшін осы текстті таңдап, формат мәзіріне өтіп, текстовый эффекті басамыз. Соның ішінде ең соңғы болып орналасқан преобразовать-қа өтіп, круг дегенді таңдаймыз. Бұл жерде ол аса қатты шеңберге ұқсап тұрған жоқ, бұны түзету үшін оның өлшемін өзгертеміз. Яғни, бірдей өлшемде болуы қажет, 12-де 12, 11-де 11 деген сияқты. Менің жағдайымда дәл, яғни мінсіз өлшем 11.5 болды.
Бізге шеңбер қажет болады. Ол үшін авал дегенді таңдап, шифтті басып тұрып, түп-түзу етіп шеңберді сызып алатын боламыз. Ары қарай сол шеңберді дәл жаңағы текстің ішіне орналастырамыз. Егер де шеңберді дәл ортасына орналастырғаныңыз келсе, ол үшін выровнять арқылы центр бойынша және де қақ ортасы бойынша дүйе аласыз. Ең алдымен текстті таңдап, одан кейін шифтті басып тұрып, шеңберді таңдаймыз да, объединить фигурадан вычитание дегенді басамыз. Содан соң біздің мәтініміз оңай дөңгелек ретінде қозғалатын болады. Ендігі кезекте осы слайдты дублировать етіп, переходты қойғаны қалды. Дублировать етіп алу үшін жаңағы слайдтың үстінен мышканың оң жағын басамыз да, дублировать дегенді таңдаймыз. Одан соң бір-біріне сәйкес келетін суретпен сол суреттегі тағам атауын қоямыз. Ол үшін барлық суреттерді таңдап алып, шифтті басып тұрамыз да, түп-түзу оңға қарай жылжытамыз. Сәйкесінше астыңғы бөлікте орналасқан тағамдардың атауы жазылған мәтіннің үстіне басып, стрелкасы арқылы оны бұрамыз. Дәл осылай қалған слайдтармен де орындаймыз. Ең соңында переходты қою ғана қалды. Ол үшін шифтті басып тұрамыз да, барлық слайдтарды таңдап аламыз. Одан кейін переходы мәзіріне өтіп, трансформация переходын таңдаймыз. Осы переходтың уақытын сәйкесінше өзгерте аласыздар. Міне, байқағандарыңыздай, осындай презентация өте тез әрі өте оңай дайындалады. Қазақ тілінде видео сабақтар көп болсын десеңіздер, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.